Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының жергілікті филиалында ашық есік күні өтті. Шараға қатысқан солтүстік қазақстандықтар қор қызметкерлеріне сұрақтарын жолдап кеңес алды. Ашық есік күнінде болған әріптесім жалғасын. Ашық есік күніне жиылғандардың дені қариялар арасында болашақ зейнетақысы үшін қам жейтін жастар да бар. Олар бірыңғай зейнетақы жинақтаушы қорының маманына сұрақтарын қойып, тиісті жауаптарын алды. Действительно ли деньги будут сохраняться на пенсию? Мені қызықтыратыны жалақымнан бөлінетін ақшамыз расымен зейнетақы шотында сақталама. Сұрағыма тұшымды жауап алдым. Жиналған соманы зейнет жасына жеткеннен кейін қосымша келісімшарт жасасу арқылы ай сайын алып отырады. Егер ол азамат тиісті қаражатын алып үлгермеген жағдайда мұрагерлеріне берілетін көрінеді. Жиылғандар көкейде жүрген өзге де сұрақтарына жауап алды. Шара зейнетақы жинақтарының жинақталуына мемлекеттік кепілдік тақырыбында өтуде. Салымшыларға қорда орын алып жатқан жаңашылдықтар жайы түсіндірілді. Қазақстан Республикасының зейнетақымен қамсыздандыру заңы бойынша, заңның 5-ші бабының 1-ші тармағы бойынша, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры міндетті зейнетақы жарналарының, міндетті кәсіби зейнетақы жарналарының, азаматтарының зейнеткерлікке толған жағдайда инфляция деңгейін ескере отырып, оның нақты енгізілген мөлшеріне сақталуына кепілдік береді. Мемлекеттік кепілдікті қандай адамдар алатын құқығы бар? Ол зейнетке толған адамдар, ер азаматтар 63 жасқа толғанда, әйел азаматтар бүгінгі күні 58 жасқа толғанда. 2018 жылдан бастап әйел азаматының жасы біртіндеп ұлғаяды. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында мұндай ашық есік күні ай сайын өткізіледі. Шара арқасында тегін кеңес алып, зейнетақы жүйесіне қатысты құқықтық сауаттылықтар тұруға мүмкіндік бар. Ақбөбе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.